Міне, А деген алфавит, көрдің бе? А, А. Енді Ә деген алфавит істейік, әріп істейік, иә. Ә деген істейміз қазір. Ә деген әріп істейміз. Қазақта Ә деген әріп бар. Ей, бұзба. Міне. Ә деген әріп істедік. Ә. Оны Б-ға істейміз енді. Б, Б де. Б. Б. Дұрыс істедің, дұрыс істедің, дұрыс істедің. Б, міне. Б. Енді В деген әріп істейміз, міне, В. В. О, В. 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 В деген әріп істейміз. Мына қолын тарт енді былай. Аха. Мына қолмен ұстасай, мына қолмен. Кел, мына қолмен ұста. Ұстап тұр, ұста. Астынан ұста. Үстінен ұста. Ой, жарайсың. Осылай ұстап тұр, мен саған қазір Г істеймін. Міне. Г. Түсірсей мына жақта. Г, міне. Тәтені түсірме, ана алфавитте түсір. Г, көрдің бе? Г. Г. Енді Ғ істейміз. Ғ, ғарышкер, Ғ, ғарышкер, Ғ, ғарышкер. Айт. Ғ де.